Жеңіс күнінен кейін біздің редакциямызға соғыс пен тыл ардагерлеріне мемлекет есебінен төленуі тиіс бір реттік төлемдер бәріне бірдей үлестірілмеді деп хабарласқандар болды. Солардың бірі тыл еңбеккері Валентина Сахненконың туыстары. Айтуларынша, қарт тұрғынға зейнетақысы берілгенмен уәде еткен 35 мың теңге көлеміндегі төлем аударылмапты. Каждый год ее, конечно, поздравляли. Былтыр бейл ешкім келіп әжемізді женіс күнімен құтқытамады. Қажырлы еңбегі үшін және бір ғатар медальдармен марапатталған. Әжемізді былтыр ұлы отан соғыс ардагерлермен теңестірген жөнінде құжатты алдық. Бірақ өде еткен бір реттік әлеуметтік төлемді тыл ардагерлері алған жоқ. Шымкент қалалық жұмыспен қамту және халықты әлеуметтік қорғау басқармасындағылар болса, барлық ардагерге уәде етілген төлем аударылды деп сендіріп отыр. Қаламызда бізде Ұлы Отан соғысының ардагерлері 21 бар. Ол кісілерге біз төлемдер жүргіздік. 360 айлық есептік көрсеткіш және ол, яғни ол 1 050 120 теңгеден барлығы 22 миллиондай ақша аударылды. Ол кісілерге 22 сәуір айында ақша аударылды. Және де одан бөлек бізде тыл ардагерлер бар қаламызда. Тізім бойынша 3307 тыл ардагерлеріне 12 айлық есепті көрсеткіште 35 мың 4 теңгеден есеп шоттарына аударылды. Ол 26-28 сәуірлерде аударылып бітті. Саханенко Валентина Афа, Васильевна афамыз бойынша ол кісін тексердік. 28 сәуір күні Қазпоштаға 35 мың 4 теңге аударылған. Ал Қазпошта өкілдері ақша түспеді деп кесіп айтты. Сөздерінше, тиісті басқарманың тыл ардагері Валентина Сахненко туралы берілген мәліметінде қате кетіп, салдарынан төлем жүргізілмеген. Енді халықты әлеуметтік қорғау басқармасындағылар жіберілген кемшілік ретке келтіріліп, бір реттік төлем күні ертең аударылады деп ағынан жарылды.